Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі жаратылыстану сабағының тақырыбы температураны қалай өлшейміз. Бүгінгі сабақта сіздер температураны өлшеуге арналған құралдармен танысасыңдар, температураны өлшеп үйренесіңдер. Бүгінгі тірек сөз температура, термометр, градус. Сабақты бастамас бұрын суретке назар аударайық. Суретте нені көріп тұрмыз? Әрине, бұл термометрлері, әртүрлі термометрлер, сіздер оны күнделікті өмірде көрдіңіздер. Біреуін қазіргі уақытта күнде қолданып көріп жүрсіздер. Олар не үшін керек? Әрине, бұл адамның дене қызуын, бөлменің температурасын өлшеуге арналған құралдар. Суретте назар аударамыз. Даладағы ауа райы қандай? Бірінші суретте ауа райы қандай, екінші суретте ауа райы қандай? Бұл жердегі ауа райын сіздер не арқылы анықтадыңыздар? Ненің көмегімен өлшеуге болады? Мысалы, қатты аяз ба, аяз емес екенін қайдан білуге болады? Далада неше градус бар екенін оны қайдан білеміз? Әрине, температураны өлшейтін термометрмен біз ауа райының қандай екенін біле аламыз. Температура дененің заттың қаншалықты қызғанын көрсетеді. Температураны арнайы құрал термометрмен өлшейміз. Оның өлшем бірлігі градус. Термометр электронды немесе сынапты болады. Бұл жерде сынапты термометр, ортасындағы қызыл сұйықтық ол бізде сынап, сондықтан ол сынапты деп аталады. Бұл бізде электронды цифрлармен берілген, ал сынапты термометрде сынаптың деңгейіне қарап температураны анықтауға болады. Яғни бұл қызыл түсті сынап қай санға дейін жетсе, яғни соншама температура бар екенін білдіреді. Жазғы уақытта күн ыстық болса, ол мына жерге 30-40-қа дейін көтеріледі. Оны біз 40 градус ыстық деп атаймыз. Ал егер қысқы уақыт болса, ол 0-ден төменгі цифрларды білдіреді. Термометрдің әртүрлі түрлері болады. Бұл екі термометр адамның дене қызуын өлшеуге арналған. Біреуі қолтықтың астына салсақ, біреуін дененің үстіне апарып өлшеуге арналған. Бөлменің температурасын өлшеуге арналған арнайы термометр болады. Ол бөлменің кез келген жеріне орналастырылады және сынап арқылы бөлменің температурасын анықтауға болады. Бұл термометр су температурасын өлшеуге арналған, яғни судың температурасы қандай, ол суық па, ыстық па, ыстық болса қаншалық ыстық екенін анықтауға арналған. Бұл термометр дала температурасын, яғни ауа райының өлшеуге арналған. Бұл термометр арнайы далада орнатылады. Ал сен білесің бе, сау адамның дене температурасы 30 градустан сәл жоғары болады. Егер 37-38 болса, онда адам ауруға шалдықты деген сөз. Судың температурасы 100 градустан жоғары температурада қайнайды. Сіздерге мынандай тапсырма. Термометрлерді пайдаланып кестені толтыр. Егер үйлеріңізде температура өлшейтін термометрлер болса, тіптен жақсы. Бірінші тапсырма, бірінші бағанда бөлменің температурасын өлше. Екінші дала температурасын өлше. Үшінші судың температурасын өлше. Төртінші адамның дене температурасын өлшеп, осы кестені толтыру қажет. Осы тапсырманы орындау барысында сіздер термометрлерді пайдаланып температураны өлшей аласыздар. Сонымен бүгінгі сабақта термометр түрлерімен таныстыңдар, температураны өлшеуді үйрендіңдер. Сабақты жалпы қорытындылау мақсатында келесі бейне сабақтың астындағы сілтемеге өтіп тапсырмаларды орындаңыздар.
Сіздердің алдыңызда мынандай тапсырма. Термометрдің қандай температураны көрсетіп тұрғанын анықта. Термометр мен оған сәйкес шкаланы сәйкестендір. Егер сәйкестендіру дұрыс болса, сурет жоғалып кетеді. Мысалы, 20 градус аяз. Егер қысқы уақытты көрсететін болса, біз 0-ден төмен қараймыз дедік, ол -20-ны көрсетеді. Мысалы, мына термометрде -20-ны көрсетіп тұр. Неге -20? Өйткені 0-ден төмен орналасқан. Егер 0-ден жоғары 20 болса, онда ол жазғы уақыт болушы еді. Қысқы уақытты белгілесек, осылай суреттер жоғалып кетеді. Тапсырманы осы барлығын орындап көресіздер. Ал енді бүгінгі сабаққа өздеріңізді бағалап шығыңдар. Осы смайликтерді қолдану арқылы өздеріңізді белгілейсіздер.